Сәлем, достар! Сіздермен мен, Қанат Кезет. Бүгін біз, достар, Skyward-ты жалғастырамыз. Үшінші бөлім бұл. Алдыңғы бөлімде осы үйді салып, көп аралға барған едік. И біз видеоны бастайық. Міне, осы үйді салдық алдыңғы бөлімде. Еще мен бір мод қосып қойдым, міне. Қайсы блокқа қарайсың, сол не екенін көрсетеді ағылшынша. Міне, еще мына не қосып қойдым, J деген модты. Бір блок қалай жасалынатынын көруге болады. И бізде алдыңғы видеода, міне, мынанша зат тапқан едік. Бізде алмаз таптық, изумруд таптық, осындай қайшы таптық, біз ағаш тапқан едік, березовый, кәдімгі ағаш, джунглевый ағаш деген тапқан едік. Соларды егіп қояйық. Былай арал джунгли болатын. Осының арқасында бұл жақта шөп өскен сияқты ғой. 2 күнде бір-ақ шөп өсіп, үш дән түсті. Тростниктер өсіпті. Бүгін строительствомен, көбінесе строительствомен айналысамыз. Еще да басқа да аралдарға барамыз, конечно, жақын тұрған аралдарға барамыз. Мысалы, бізге, мысалы, мынаған бару керек, анаған бару керек и ар жақта анаған бару керек, еще анаған бару керек. Сол аралдарға бару керек. Бүгін мен осы үйдің екінші этажын салғым келіп жатыр. Еще оған, конечно, ағаш керек көп. Любой материалдан үйді салып жатырмын. Екі екіден түсіруге тырысамын. Ағаштарды егіп қояйық. Уже қараңғы болып отыр, ұйықтап алайық сразу, сіздерге жарық болу үшін. Кровать алдыңғы бөлімде, кім көрмесе, қар биомға кроватьты ұрлағанбыз. Алдыңғы видеода бір 8-9 аралға барғанбыз. Бірінші бөлім, екінші бөлім көрмесеңдер, көріп кетіңдер, менің каналымда бар. Міне, осы қар биомнан. Еще ана жақта кофе, бұл жақта емес, ар жақта Кофе Дэнс деген арал бар. Міне, кофе деп тұр. Сода көптеген ресурстар алдық, бір 50 шақты тамақ алдық. Бірақ ол жақта қалдырып қойдым, өйткені маған инвентарьыма сыймады. Үстінде Незерский арал бар, бірақ оған кейін баратын шығармыз, бас мына жақта тұрған барлық аралға барғаннан кейін, өйткені ол жақта обсидиановый ат портал бар сияқты деп ойлаймын. И сол атта да басқа аралдар бар деп ойлаймын. Сондай мыналарға барайық. И мен заттар алмаппын ғой. Бесконечный источник булыжниктер. Не алайық, булыжниктер. Мына жақта зачарованный тұр, міне, жақыннан көрсетейін. Ана жақта тағы бір нәрсе тұр. Мына жақта гүл тұр, ар жағында наковальня ма, сондай зат тұр. Мына жақта не, тоже ат па, сондай зат тұр. Мынау шерсттен жасалған зат тұр. Өзі бізде источник. Сәл мына қарап қойдым, ана жаққа кіріп кетпеу үшін. Ана ағаштарды жандырып жіберуі мүмкін, сол үшін сол алысқа салып отырмын. Алдыңғы бөлімде железный жасаған едім, міне, железный тұр. Алмаз жасауға болады екен. Тез алмаз алайық, еттерді алайық. Миллиард верстагым, верстагым, сандық. Міне, печкеде 35 железо. Алдыңғы бөлімде көп железо тапқан едім. Міне, тағы да басқа да летсплейлер қаласаңыздар, басқа да летсплейлер түсемін. Мысалы, мен бір блок түсіріп жатырмын ғой. Бопты, көп сөйлемей, біз полублоктар жасап, басқа да аралдарға барайық. Көп полублок жасап алайық. Бір стакпен біз ана джунглиге бара алайық. Ана екі джунглиге, акацкий мен джунглиге. Екі ағаш болған еді. Мынаған барайық. Аралға келдік. Осы аралда акацкий бар и ана жақта жануарлар бар екен, мал қора бар екен. Онсыз біз мал қора салайын деп жүр едік. Бұл жақта өзімізге арналған мал қора бар екен. Алмазный топор жасаймыз да. Акацияны тез қазып алайық. Акация бізге керек. Біздің аралға да егіп қоюға болады, бірақ ол жақта, мына жақта өсе берсін ол. Опа, сандық. Сандық көп қалды, мен көрмегенмін. Кәне, не бар екен? Опа, акацкий, 3 железо и 64 булыжник. Опа, булыжник арал жас басқа аралдарға баруға көмектеседі. Андай булыжник полублокқа айналмайтын, бірақ ішінен чешуйница шығады. Міне, чешуйница шықты. Құран ағай, ма? Көте. Кішкентай ма? Оны ол керек емес. Не үшін керек ол бізге? Жеттік міне аралға. Сәл биік екен. Бұл сиырлар бар екен. Осыны кетейік. Сандығында, опа, сиыр екен. Сиырлар бар апта. Көйді болады, бізде менде бір ақ шөп бар екен. Кім жейді? Жемейсің. Ойбай, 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 чешуйница шығатын ұмытып кеттім ғой. Ё-моё. Қалай оралдым? Қашып кетейік. Телефонмен ойнау ыңғайсыз екен. Кеш ал. Опа, үш акация. Не oldu? Ne? Ne oldu? Ой, ne oldu? А, аналар тесіледі екен ғой. Қорғанма. Өзімдіктер тесілсе. Кетен өлей. Не үшін керексің? Мына. О. Бек, мынау қара керек емес. Өзімізде саламыз, өзімізде сандықта екі өзінің жұмыртқасы бар. Осыған да берейік. Міне жеттік. Ана джунгли емес, бала тайған ғой. Бала ағаштың үстінде сандық болады. Мынада да болу керек. Не ол? Сандық қойған сияқты. Сандық. Сандық қойған сияқты. Мына жақта просто булыжник па или жәнегідей ма? Чешуйница. Мына жақта не тұр ей? Мына жақта не бар? Сандық бар ма, жоқ па? Ол су астында ма? А, тұр екен сандық. Екі шошқа, су, тағы не, мынау кәдімгі булыжник екен. Шошқаның еті піскен бесеу. Аламыз, тағы ма? Одан ағаш екен. Алдында акация екен қаздық, міне осыны қаздық, міне мынау джунгли айтпақшы. Джунгли ағашты қазайық. Екі этажды қылып, әдемі әдемі қылып үйге кіріп ұйықтап алайық. Еще қарны аш кетті біздің адамымыздың. Ет жеп алайық, қойдың етін. Еті бар екен. Сразу ұйықтаймыз. Міне ояндық. Екінші этаж салуға тырысамыз. Міне, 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 міне. Ой, көп жасайық. 15. Осымен екі этаж қыламыз. Қайқа жасасақ болады? Ойланып тұрмын. Міне қарасақ. Топор. Бізде факел жоқ айтпақшы үйімізде. Шынымен факел жоқ ма? Факел орнату керек. Міне ол тұр екі этажында біз джунгли ағаш ет қылыппыз. Ағаш керек. Біз аз ағаш. Бұндай дәл солай қыла берді. Сәл үлкен. Сәл. Екі этаждан. Екінші этажға кровать, спальня алу керек. Спальня аламын. Бірінші этажға мындай заттар бар. Печка, верстак, чердак сияқты сандық толды. Көп. Оп, опа. Хоп. Оп, опана. Оп, оп, опана. Кейін. Хоп. Хоп. Не жерге жетіп қалыппыз ғой. Опана. Хоп. Хоп. Опана кейін. Оп, оп. Міне, енді потологын немен істейік? Елогимен. Айнаға тек айна қойсақшы, әдемі болар ма екен? Мына жаққа бір жеріне айна қойсақ, бәрін не бәрін бар болады да. Тұр, жол жоғатындай қылып қойғанмын мен. Бұл жақта ағаш шексіз емес, бір блоктағындай емес, сол үшін жолды ағашпен салу керек. Нормально. О, спокойно барып, спокойно қайта аламыз. Құм алайық. Опа, ей, алдыңғы серияда көрмедім мен, бірінші сериясын. Еба, тауып алса сандық. Опа, өсіре аламыз енді картошка, сәбіз. Еба, тауып алдым ғой мен. Әшейін құм аламын деп қасып келдім. Мына жақтан қызғанмын, мына жақтан қызғандай сандықты бірінші серия тауып алдым ғой. Бассейн айналды автоматически. Сразу бассейн кетті. Жерлерін алып қоятын. Кеппен әкеліп егейінші. Сіз барайық. Оны аламыз. Егейік. Вот, мынау керек емес. Аламыз. Соны керек. Енді картошка, сәбіз, екі семья бар екен. Тағы өседі, міне қараңдар. 0% бұл жаққа дейін көрсетіп жатыр екен. Мысалы, 14. Мынау нөл, мынау 42 дейді. 50 болу керек па? Верстак қояйық. Қауыстырып қояды қалдым. Незирак. Опа, олар тұра берсе болады ғой. Қазған пайда бар ма? Бір алайық. Екі есе көбейтіп аламыз. Былайынан егеміз. Мына екі штук қалды. Еще ана жақта, еще оның жақта онсақ. Незерский заты бар, семена бар, бесеу. Олардан заттарды алайық па, топормен алайықшы сразу. Бәрін алып жүргенше. Сразу үйге барайық. Осы. Тағы кровать жасап, екі бөлім, екі кровать қалу керек. Әдемі болады сол кезде. Ол жерде қылсыз кровать бар. Басқа, жоқ, бар екен. Бар екен. 12 обычный айна и 16 алтын мынандай айна. Құм, не қояйық? Құмды. Бірақ не керек емес, лестница керек емес шығар. Мына жақта қараңдар, даже не пісіп жатқанын, қаншасы кеткенін көрсеткен. Енді бізде мынаны жасаймыз. Мынаны жасаймыз. Стеклянный панель. Міне. И бізде и осы бөлмені үлкейтіп, үлкен панорама қояйық. Нормальға қойдым. Там еще новый. Мына жерді қояйық. Төртеу қалды, төртеу. Төртеу сандық салып қояйық. Жоғалып кетпесін. Мал қорасын саламын деп салмаппын. Мал қорасын салайын ба? Салайын. Лавадан. Мен от ағаш алайық. Кішкентай өте деп ойлаймын. Сөйтіп ана мынаны қояйық. Мына енді не керек? Екі не шықты? Атын ұмытып қалдым. Клетка шықты. Мобтар салайық мына. Шошқа емес, біз шошқаның пайдасы жоқ қой. Не үшін керек шошқа? Емес, көбейтуден басқа дым. Қойдан, мысалы, жүн шығады, ал сиырдан сүт шығады, еще одан да тері шығады. Сиырды салайық бірінші болып. Сүт берді. Бір сиыр, екі сиыр солай берсін. Бес. Үлкейтсек, қазір үлкейтіп жіберсек. Міне, үлкейттім. Енді қойды, шошқаны да саламын, кейін саламын. Бөлек қояйыншы, бөлек. Ой. Болды, міне, екі шошқанікі дайын. Бардық, көбісіне бармадық, өткен видео ұзақ болып кетті. И бәріңе сау болыңыз. All of my